Ойдалар, әсем әнмен тәттігей, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең меншесей. Хәкімабай дәл осы шумақтарды кезінде Біржан Салдың әсем әнін естігеннен кейін тамсана таңдана отырып шығарған деседі. Армардақ ағайын Жетісу арнасында ұлттық өнерді дәріптейтін Қазақ үні жобасы. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы дәстүрлі әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Рамазан Стамғазиевтің төл шәкірті Тілеубай Әнапия. Қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Армысты ардақты ағайын, қадірменді экран алдындағы өнер сүйер қауым. Міне бүгін Алла қалауымен осындай Қазақ үні жобасына келіп жатырмыз. Қош көрдік. Осындай сыйлап құрметтеп Қазақ үніне шақырғандарыңызға алғысым шексіз. Тілеубай мырза, енді біздің хабарымыздың негізгі мақсатын түсіндіріп өтейін. Ұмыт бола бастаған дәстүрлі өнерді, оның ішінде ән мен күйді кеңінен халыққа насихаттау. Енді біздің бағдарламамыздың шарты мынадай, белгілі бір автордың шығармашылығын аламыз. Әндерін немесе күйлерін тек орындап қана қоймай, оның шығу тарихына да кеңінен тоқталамыз. Ендіше бүгінгі хабарымызда қазақтың әйгілі ақыны, сазгер, салсерлердің бірі Біржан Сал Қожағұлына арнасақ. Біржан Сал Қожағұлұлы, әйгілі ақын, сазгер, Қазақтың дәстүрлі әншілік өнерін, халық музыкасын жаңа белеске көтеріп, өз туындыларымен толықтырған ірі тұлға. 1834 жылы Ақмола облысында дүниеге келген. Бозбала кезінен әнші сазгерлердің жанына еріп жүріп, той думанның сәніне айналған. Шөже, Салғара, Толыбай, Орынбай сынды өнер иелері Біржан Салдың ұстаздары. 1865 жылы Абаймен кездесуі Біржан Салдың композиторлық, әншілік, ақындық өнерінің дами түсуіне үлкен әсер етеді. Жаяу Мұса, Ақан Сері, Балуан Шолақ, Естай, Үкілі Абырай сынды арқаның атақты ақын әншілері Біржан Салдың мектебінен өнеге алған шәкірттері. Сазгердің халық арасында тараған 60-тан астам туындысы бар. Арқаның дүлділі 1897 жылы 63 жасында туған жерінде дүниеден озды. Әрине, енді осы Қазақтың ежелден бері келе жатқан дәстүрлі ән өнерін тілге тиек етсек, басында Біржан Сал тұрады. Енді Біржан Сал жалпы осы Қазақтың дәстүрлі ән өнерінің негізін қалаушы бір және бірге. Ол Біржан Сал Қазақ даласын әнімен тербеген, артына өшпес мол мұра қалдырған ірі тұлға. Енді Біржан Сал өмір бойына қысқаша тоқтала кетсек, Біржан Сал 1834 жылы табиғаты бөлек, көркем Бурабай жерінің Көкшетау өлкесіндегі 80 көлдің бірі Жүкей көлінің жағасында дүниеге келген деді. Енді оның әкесі Тұрлыбай деген болған, әкесі өте кедей адам болған, қолы қысқа. Сондықтан Біржан Салдың бойындағы елден ерек өнері үшін атасы Қожағұл Біржан Салды өзі асырап, бағып, қағып өсіреді. Енді Қожағұлда өте дәулет асқан, бай адам болғандықтан атасы мен әжесінің қолында ерке өскен Біржан Сал әнінде келтіретіндей баласы Қожағұлдың Біржан Салмын деп әндететінде сондықтан. Енді Біржан Сал бозбала кезінен өте халыққа танымал болып, ел аралап, серілік құрған, ерте көзге түскен, талай жерге барып, той думанның сәніне айналып жүрген. Енді Біржан Салында өзінің үлгі тұтқан өнер ұстаздарда болған. Олар жаңағы Шөже, Салғара, Орынбай, Нүркөй, Сегіз Сері деген осындай ұстаздардан үлгі өнеге алып, солардың ізін жалғастырып, осындай біздің ұрпаққа әкелген жаңағы дәстүрлі ән өнерін жалғастырған. Енді жалпы Біржан Сал дәстүрлі осы қазағымыздың өнерін биікке көтеріп, өз ән өнерімен қалыптасқан дара тұлға. Осындай өзінің орындаушылық, композиторлық, ақындық өнерін қалыптасқан дара тұлға болғандықтан оның атын естіп, Қазақ даласынан сен тұр мені тайын деген өңкөй әнші салсерлі маңайына жиналады. Біржан Салдың ұстаздық үлгі тұтады.
Олар жаңағы Біржан Салдың ақындық, әншілік, композиторлық өнерін өз шығармашылығымен ұштастырып дамытқан. Бәрекелді, ендеше әңгімемізді осы жерден үзе тұрып, хабарымыздың шымылдығын бір Біржан Салдың керемет тәуезді әнімен ашып алсақ. Бәрекелді, олай болса, алғашқы әніміздің шымылдығын Біржан Салдың «Жалғыз аша» деген әнінен бастағымыз. Шайдан алып, кішкене дем алып алыңыз. Тамағыңызды жібітіп. Енді байқап отырсақ, жалпы Біржан Салдың әндерінің көбі ғашықтыққа, сүйіспеншілікке құрылған. Мәселен, мынау жаңа сіз орындаған «Жалғыз аршаның» екінші жаңағы шумағында «Көл жағалай бітетін көк шоғыр ән салмағын қой деді-ау». Қайдеді-ау, иә. Ән салмағын қайдеді-ау Ләйлім Шырақ деп. Ләйлім Шырақ пен жаңағы Біржан Салдың арасындағы махаббатты барлығымыз білеміз. Біржан Сал енді жүрген жері думан жар, сондай сәлтанат салтанатқа бөлініп жүрген сері ғой. Жүрген жері оған қаншама деген қыз бозбалалар ғашық болды. Өміріндегі ғашықтықтан туындаған осы Ләйлім Шырақ қой. Ләйлім Шыраққа, негізі сол Ләйлім Шыраққа арнаған әні ғой бұл, Біржан Салдың ғашықтықтан туындаған әні. Енді Біржан Сал жалпы қазақ даласын әнмен тербеген әнші ғой. Оның көп деген әндері осы біздің заманымызға жеткен жаңағы. Жаяу Мұса, Балуан Шолақ, Көрай болсын, солардың ізін жалғастырып, біздің өскелең ұрпаққа жеткізген. Күні кеше ғана олардың әнін ксро халық әртістері, жаңағы Әміре Ашаубай атамыз, Манар Бегержанов, Қосымжан Бабақов, Жүсіпбек Елебеков сынды өнер майталмандары осы біздің дәуірімізге дейін жеткізген.
Барекелді, енді осы жалғыз аршамен сарындас бір ән тағы орындап берсеңіз, жұп болсын. Барекел. Олай болса, Біржан Салдың және бір жақсы көретін өз бір әні Бурылдай деген әнді айтып берейін. Халықтың арасында Бурылтайдың екі түрі тараған, я? Екі түрлі нұсқасы бар. Мынау сіз орындағаныңыз екінші нұсқасы. Екінші нұсқасы. Мажорлық, минорлық дейді ғой, екі нұсқасы. Үрей деп басталатын. Қазіргі орындалып жүрген осы вариант кеңінен орындалып қалыптасып, өнер майталмандар орындап жүрген. Байқап отырсақ, сөздерінде де кішкене айырмашылық бар, я? Қайырмасы біраз өзгеше. Я, кейбір жерде ахыл екен жар жар алма мойын ақсың қар деп. Бұны енді халық жаңағы той думан жасағанда өздері отырып дастарханда орындап жүрген әндердің бірі ғой. Енді бұл Бурылтай әні қалай шықты, кімге арналған? Енді байқап отырсақ, бір жолдарында Құба жонға жүгіріп шыға келсем, жұрты жатыр, өзі жоқ қалқатайдың дейді. Енді бұл қай қалқатайды айтып тұр екен Біржан Сал? Енді Біржан Сал дегенде бірден Ләйлім Шырақ ойға оралады ғой. Ләйлім Шырақ. Ақ тентек деген әндері болған мүмкін. Бәрі махаббат, лирикалық тұрғандар болған. Енді Бурылтай, жалпы Бурылтай деген, Бурыл деген атты өзінде Біржан Салда да болған деседі. Енді сонымен енді қалқатын, іздеп жүр ғой қалқатайын. Шыға берсем шоқтық.
өзі жатыр, жұрты жоқ халық қатайын деп. Мен де соны екеу айтып тұрған шығар мүмкін, иә. Мүмкін, иә. Сол бұрылтай мен Алла қалқасын таппай жүргенде болу керек, сол туралы айтылғанда болу керек енді. Бұның бір нақты аңызы жоқ, иә, кімге арналғанын, қалай шыққанын нақты дөп басып айта алмайсыз, иә. Жаңа жоғарыда айтып өттік қой, Біржан Салдың жаңағы өнерін, жалпы шығармашылығын екіге бөліп қарастыруға болады. Бірі жаңағы лирикалық махаббатқа арналған бағыт болса, екіншісі ол жаңағы әлеуметтік әділетсіздікке, топқа бөліну, кедей мен бай теңсіздігі деген сияқты дүниелерге арналған әндер де бар. Енді әңгімеміздің ауанын сол жаққа қарай бұрсақ. Енді жалпы енді Біржан Салдың мысалы мынандай бір жазып кеткен жолдары бар. Бұрынғының билері тамам болды, ендігінің билері жаман болды. Арғымақтың аяғын арқан шалып, есек осы озып бәйге алған заман болды деп, сол кездегі заманның бұзыла бастағанын, байлардың жаңағы кедейлерге жоғарыдан қарай бастағанын отты жырымен айтып өткен болатын. Енді осы Жанботаға арналған, Азнабайға арналған әндерін де білеміз. Енді Біржан Сал өз дәуіріндегі сондай әділестік, асып шалқып тасқан байларды тілмен, әнмен өрнектеп жазған ғой. Енді өміріндегі ең жаңағы бір Жанбота мен Жанбота әндері ғой. Оның шығуы тарихы сонау 1865 жылдары Көкшетауға омбысы астанасы омбы болған ғой. Сол омбыдан генерал губернатор келеді деп бүткіл ауылды дүрліктіреді. Ауыл деген қарбаластыққа түсіп дайындалып жаман жасырып жақсын асырып жатқан кез. Әсіресе сол болыстар, сол аймақта ауылдағы беделді бетқұстар, болыстар сол бір жаңа кім Жанбота мен Азнабай ғой. Жаңағы Азнабай жуан тұқым ішіндегі қоңыр ожаның баласы болған. Азнабай қарпықтың баласы пошта әкім Жанбота. Сегіз болыс ішінде шені артық бір жан сол айтпақшы. Осы екеуі енді бір-бірімен бықтырыс қой келе жатыр деген бәрін ортаға салып. Енді Жанбота ала жаздай кімге алдына барып шақырып қайтар Біржанға. Осындай ауылымызға генерал губернатор келіп жатыр. Айналайын Біржан, біздің шашбауымызды көтеріп, халқыңды әнмен жырға сусындатып қайсың деп, болмаса да қол қолып шақырады. Сол шақыруымен Жанбота, сол Біржан Сал жаңағы Жанбота тіктірген үйде ән салады ғой. Оның әніне бүткіл сол ауылдағы жұмыс жасап жүрген халық елтіп сол үйге жиналады. Керек десең жаңағы Азынабайдың адамдарды соған әніне риза болып тыңдап соған кетіп қалады. Енді осыны көре алмаған жаңағы Азынабай бұнысын өзі генерал губернатор келмей жатып ән салтанатқа бөлінген деп ақыры жанындағы дойыр мінез қамшыгер сондай дөрекі поштабай жібереді, тоқтат Біржанды деп. Сонымен Біржан ән салып жатқан киіз үйге жаңағы поштабай келіп тоқтатуын сұрайды. Оны тыңдай ма Біржан? Арқасы қозып арқаны мән салып жатқан елемейді. Енді содан елемегеннен кейін қолындағы домбырасын тартып алмақшы болады. Оған өзі қарулы, өзі палуан Біржан бере қоя ма? Бермейді. Сосын ашуға басқан жаңағы поштабай қамшының басын салып қойып жібереді. Енді халықтың басына көтеріп жүрген еркесі, серкесі Біржандың қамшымен тиген басына салғаннан кейін ол жерде кейгі намыстанып, ызаланып, жан айғайы Жанбота әні дүниеге келген есетті. Ендеше сол әнді орындап берсеңіз бізге? Енді сол Жанбота деген әнін орындап көрейін. Өлген жерім Өкше
тау боқтығынай көрінген жерің. Кісісің бір болыстың біреу сабап бар медей ұстадиядан. Көргендерім Әри-дәри-дәдәй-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 дә
Келді. Шайдан алып отырмыз. Мынау енді Біржан сау, аяқ астынан көтеріліп кеткен, жаңағы халыққа мұрын шүйіре қарайтын азаматтар дүниеміз сыбап отырады екен. Халық арасында тараған бір мынандай әңгіме бар деседі. Біржан салдың жаңа заманда байлар өз балаларының орнына кедей балаларын оқуға жіберіп отырады екен. Сөйтіп ол балалар сауатын ашып, ауылға тілмаш болып оралады екен. Байып, жағдай жақсарғаннан тіпті ханға сәлем бермейтін халге жеткен екен деседі. Солардың бірі сол Біржан салдың ауылындағы Құдайберген деген кісінің Балғожа деген баласы болады дейді. Сөйтіп бір күні тілмаш Балғожаның үйіне Біржан сал барып ән шырқайды. Сөйтіп жаңағы Балғожа Біржанды кемітпек болып, мынау сенің әніңнің бағасы деп 3 сом ұсынған екен. Оған Біржан сал жаңағы намыстанып ақшаны өзіне лақтырып жіберген екен. Сөйтіп мынадай бір өлең шумақтарын айтқан деседі. Балғожа, сенің әкең Құдай берген, әрқашан жаман болмас жақсы берген. Кешегі жаңа закон шыққан кезде оязной келіп елден бала терген. Бит басып іріп шіріп жатқаныңда Азынабай өз қолымен сені берген. Көтерем аусық болған өгіздерше жаңа шығып келесің биік өрден. Көн тартылса қалбына барат деген деп сөйтіп қатты сыбап алады. Оны бірден түсінген Балғожа жаңағы кешірім сұрап, Біржан салға өзінің жаңа сый сияпатын беріп, құрметтеп кешірімін алған деседі. Бұндай әңгімелер халық арасында өте көп. Біржан сал туралы. Біржан сал туралы мағлұматтар өте көп қой. Енді жұп болсын, жаңағы Жанботамен қатар орындалып жүретін айтылатын әндердің бірі ол Азынабай. О, Азынабай емес. Так. Адасқақ. Адасқақ, иә. Қатар айтылатын әндердің бірі ол Адасқақ. Ендеше сол әнді ізін суытпай орындап берсеңіз бізге. Жарайды. Адасқақ әні де сол тура Жанботамен қатар шыққан ән. Осындай жаңағы жан айғай Жанботаны айтып болғаннан кейін өзін қол қалап шақырған Жанботаның алдына барған кезде Жанбота қарғаның көзін шұқымайды деп Біржанға айтады. Не болды Біржан, бас жарылса бөрік ішінде, қол сынса жең ішінде деп. Осындай азу алты арыс Азынабайға ештеме істей алмайтынын байқаған білген Біржан сал сол арада шынымен де адасқан екен. Осындай жақсылық күтіп нетпеді ғой, енді көмектесе алмады ешқандай. Сондықтан Адасқақ деген әні сол жерде дүниеге келген. Сол Адасқақты айтып көрейін. Сен қоңырғаздай басқаға
бір өзіңнен ол жүрмін жазбай бел вагагагай жиылысы жандар алден болады ау деп жан ботамазан балдың ол ала жаздай бел вагагагай айтады бір жан өлең ентелетіп бір жан деп халқым қойған о еркелетіп гагагагай есерге поштабайдай көз алдымда бір жанды қойғаның баңау желкелете гагагагай бәрекелді. Тілеубай мырза, уақытыңызды бөліп, бүгін біздің студиямызға қонақ болғаныңызға, Біржан Салдың шығармашылығын көрерменімізге жеткізгеніңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, бүгінгі хабарымыздың қонағы дәстүрлі әнші Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Рамазан Стамғазиевтің шәкірті Тілеубай Әнәпия. Тілеубай Әнәпияұлы дәстүрлі әнші республикалық Нұрғиса Тілендиев атындағы әншілер мен күйшілер байқауының лауреаты 1994 жылы Қытайдың Тарбағатай өлкесі Майлы тауының бөктерінде дүниеге келген. Қытайдың көркемөнер мектебінде, Алматыдағы эстрада және цирк колледжінде дәстүрлі ән мамандығы бойынша білім алған. 2016 жылдан бері Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында дәстүрлі ән мамандығы бойынша оқып жатыр. 2020 жылдан бастап Сүйімбай Аронұлы атындағы Алматы облыстық филармониясында қызмет атқарады. Құрметті көрермен, шаңырақтарыңыздан қазақтың әні мен күйі үзілмесін.